Қазақстандық ғалым Өркен Мамырбаев қазақ тіліндегі дауыстық хабарламаларды танып, мәтінге ауыстыратын технология ойлап тапты. Оның осы өнер табысы шетелдік компанияларды да таңдай қақтырып отыр. Қазірдің өзінде қазақ АСР деп аталатын жоба мессенджерлердің бірінде чат-бот ретінде жұмыс істейді. Тың жоба туралы әріптесім Дариға Ташенова баяндасын. Өркен Мамырбаев өзінің ғылыми зерттеулерін қазақ тілін дамытып, оны заман талабына сай қолдануға бағыттаған. Отандық ғалым әзірлеген жоба дыбыстық хабарламаларды танып қана қоймай, мәтінге айналдырады. Бұл құрылғы бір мезетте екі дауысты ажыратып, мәтінді автоматты түрде екі арнаға түсіреді. Өнертабыс белгілі нидерландтық компания мамандарының назарынан тыс қалмады. Олар бұл өнімді тағы да жетілдіруге ұсыныс жасады. Алдағы уақытта шетелдік кәсіпорын бұл жүйені өзінің технологиялары біріктірмек. Я поступил в докторантуру. Мен докторантураға түскенде осы бақытта жұмыс істеу туралы ойға келдім. Түрлі елге барып, осы тәрізде жобалармен таныстым. Қазір бұл жүйе дауысты хабарламалардың 60%-ін таниды. Мұнымен тоқтап қалмай, жобаны әлі де жалғастырам. Алдағы уақытта технологияны тағы бір қатар мессенджерлерге енгізу жоспарда бар. Айта кетерлігі, жаңа жүйе еліміздің білім және ғылым министрлігінің гранттық қаражатына жүзеге асқан. Ол үшін 2018 жылы Өркен Мамырбаевтың зерттеу тобына 54 миллион теңге берілген. Қазіргі таңда да 21-23 жылдарға арналған гранттық қаржыландыру аясында бұл ғылыми ұйымның қызметкерлері осы жобаның жаңағы одан ары қарай жалғастырып қаржыландыру бізден алған болатын, сол жобаны жүзеге асыруда. Оның тақырыбына тоқтала кетсем, IT саласына кішкене тоже осыған жақын, оған 75 миллионға жуық қаражат бөлінген болатын. Қазір жауапты ведомствоның қаражаты есебінен мыңнан астам тың жоба жүзеге асып жатыр. Олар коронавирусқа қарсы препараттар, гуманитарлық зерттеу, шикізатты өңдеу, IT салаларын қамтиды. Бұл мақсаттарға 88 миллиард теңге бөлінген. Дариға Ташенова, Арман Ақшабаев, Хабар 24.